Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурд аударма Шырын Жанғабыл. Бүгін Қазақстанда жалпы ұлттық аза тұту күні. Рәсім бойынша жалпы ұлттық аза тұту күні алдымен Ақордада мемлекеттік органдар мен жергілікті әкімдіктерде, сондай-ақ шекаралық дипломатиялық мекемелердің ғимараттарындағы мемлекеттік ту төмен түсірілді. Ойын-сауықтық шаралар мен осы мазмұндағы телебағдарламалар тоқтатылды. Трагедиялық оқиғалар салдарынан еліміздің бірнеше аумағында адамдар қаза тапты. Әрбір өшкен өмір бұл орны толмас қайғы. Өз жақындарын жоғалтқан жанұяларға ұлттық арна қайғырып көңіл айтты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев әскери және қызметтік борышын атқару кезінде қаза тапқан ішкі істер министрлігінің және ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерін мемлекеттік наградалармен марапаттады. Әскери және қызметтік борышын атқару үстінде көрсеткен батылдығы мен жанқиярлығы, сондай-ақ мемлекет мүддесін қорғау кезінде жасаған ерлігі үшін 2-ші дәрежелі айбын орденімен 5 маман марапатталды. 10 қызметкер 3-ші дәрежелі айбын орденімен, жауынгерлік ерлігі үшін медалімен ұлттық қауіпсіздік қызметінің кіші жедел уәкілі марапатталды. Аса маңызды әрі стратегиялық нысандарға шабуыл жасау фактілерінің жол кесілді. Президент төрағалығымен өткен шұғыл әрекет ету штабының кезекті отырысында осылай делінді. Елдегі жағдайды тұрақтандыру үшін қабылданған белсенді шаралар туралы есеп берілді. Елді мекендердің аумағында қазір 93 блокбекет тұр. Алматыда Барлық және Алтын Орда базарларын тазарту барысында 207 адам ұсталды. Олардан ұрланған 5 автокөлік, қару-жарақ, оқ-дәрілер, қалқандар тәркіленді. Ал елордада алдын алу шаралары жалғасуда. Ел бойынша төтенше жағдай тәртібін бұзған 1500 адам жауапқа тартылды. Қазіргі уақытта негізгі күш террористердің мекенжайын анықтап, ұстау жөніндегі шұғыл шараларға бағытталып отыр. Қасым-Жомарт Тоқаев қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қалпына келтіру ісін жалғастыра беруді, аталған жұмыстар бойынша ақпараттық қолдау көрсетуді күшейтуге тапсырма берді. Ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің әскері Қазақстанда ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қалаған мерзімге дейін ғана болады. Әскери міндеттері аяқталған соң өз елдеріне қайтады. Ресей президенті Владимир Путин ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс сессиясында осылай деді. Сондай-ақ Ресей басшысы газ бағасын тұрақтандыруға шыққан талап қоюшылар мен қолына қару алып соғысқандардың айырмашылығы бар екенін, бұл жағдайда Қазақстанға жасалған шабуыл деп атады. Айта кетейік, бірер сағат бұрын ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс онлайн сессиясы өтті. Оған ұйымға мүше елдердің басшылары қатысты. Алматыны бас бозарлардан тазалау операциялары оң нәтижесін беріп жатыр. Ал ел бойынша тұтқындалғандардың саны 7939-ға жетті. Ішкі істер министрлігінің жедел штабы осындай мәлімет таратты. Қазір полицейлер мен ұлттық гвардия және арнайы жасақ бірлесе жұмыс жүргізіп жатыр. Жедел іс-шаралар өткізу кезінде Алматыдағы 2 базарда 207 адам ұсталған. Олардан ұрланған 5 автокөлік, тауарлық материалдар, заттар, атап айтқанда жаңа компьютерлік процессорлар мен ноутбуктер, сондай-ақ 2 тегіс ұңғылы және 4 суық қару тәркіленді. Маңғыстаулықтар ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясының курсанты Мерхан Бітіммен қоштасты. 19 жасар Мерхан Алматы қаласындағы қақтығыс кезінде бүлікшілердің қолынан қаза тапты. Жиналғандардың қарасы көп болды. Шекара қызметкерлері, өңір басшылығы, зиялы қауым өкілдері мен тұрғындар да бар. Олар қайғыдан қан жұтқан ата-ана мен қабырғасы қайысқан туған туысқа көңіл айтып басын сүйеді. Көпшілік қыршын кеткен жас сарбаздың бүлікшілерге қасқайып қарсы тұрған ерлігі, қайсар мінезін еске алды. Сыныпта 26 бала едік. 11-ші сыныпты бітіргенде. Өте сабырлы, салмақты, нағыз әскери әскери маман болатын, болашақтан үміт күтіп отқан баламыздың бірі. Апай, мен қалайда военныйға түсем, осы военныйды оқиым, елімнің патриотымын деп үнемі қасымда айтып жүреді. Ақтаудағы 11-ші мамандандырылған физика-математика лицейінің түлегі Мерхан Бітім осыдан 2 жыл бұрын ұлттық қауіпсіздік комитетінің академиясына оқуға түскен. Шекарашылар бөлімінде 2-ші курста оқитын. Выполняя боевую задачу по охране
Алматыда болған жаппай тәртіпсіздіктен Қазақстан Республикасы шекара қызметінің академияларын қорғау бойынша жауынгерлік тапсырманы орындау барысында біздің бірнеше әскери қызметші қаза тапты. Соның бірі Ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясының курсанты Мейірхан Бітім. Ол болашақта шекара офицері болып, мемлекеттік шекараны қорғауды жоспарлаған еді. Мейірхан Бітім әскери және қызметтік борышын атқару үстінде көрсеткен батылдығы мен жанқиярлығы, сондай-ақ мемлекет мүддесін қорғау кезінде жасаған ерлігі үшін 3-ші дәрежелі Айбын орденімен марапатталды. Бүгін Қарағанды өңірі жұртшылығы ұлттық қауіпсіздік қызметкерін жер қойнына тапсырды. Шахан кентінің 28 жастағы тұрғыны Әділ Нұркенов қаңтардың 7-сі күні Талдықорғандағы жаппай тәртіпсіздіктер кезінде оққа ұшқан. Жерлеу рәсіміне Шахан кенті толық жиналған, туған туыс әріптестермен жақын жуықтан өзге оны танымайтындар да келіп көңілдерін білдірді. Жиналған жұрттың айтуынша, бұл бәріне ортақ қайғы. Құзырлы орган марқұмдарды әскери ерлігі үшін медалімен марапаттаған. Төсбелгі қайғыдан қан жұтқан ата-анасына табысталды. Капитан шеніндегі Әділ Талдықорғандағы қызметке осыдан 8 ай бұрын ғана кіріскен. Оның артында жары мен 3 жастағы қызы қалды. Жақындарының сөзінше Әділ лаңкестер жаудырған оқтың астында қалған. Ажал құштырған оқ оның бүйрегіне тиген. Жұмысын жасап жүрген кезде машинамен кетіп бара жатқанда машинадан атқан дейді. Қайта-қайта ата берген, ата берген, содан попали. Сол қасында тағы бір кісі оған дейді, онында сразу насмерт кетті. Артында тағы бір келіншек па, қыз ба болған, ол тяжелым состояние. Қазіргі жағдайын білмейміз енді. Әкешесі жаңа жылда бірге тойлады, бірге барып келді ана жаққа. 6 күні олар келді, 7 күні уже қайтыс болды. Бүгін Талдықорғанда полиция лейтенанты Дархан Барғанаев та жер қойнына тапсырылды. Марқұмды ақтық сапарға ет жақын туыстары, қарулас достары мен полиция департаментінің басшылары шығарып салды. 31 жастағы Дархан Барғанаев 2011 жылдан бері құқық қорғау саласында қызмет етіп келді. Жылдам әрекет ететін арнай жасақ инспекторы 8 қаңтарда бүлікшілер қалалық полиция басқармасына шабуыл жасағанда ерлікпен қаза тапты. Марқұмның артында анасы, жары және 2 баласы қалды. Бір үйдің жалғыз ұлы Дархан Барғанаев президент жарлығымен қайтыс болғаннан кейін Айбын орденімен марапатталды. Соңғы сөз аман болыңдар, аман болыңдар. Сендер үшін жүрміз. Сендер үшін жүрміз. Үйден шықпаңдар, өте қиын жағдай болып жатыр деді. Өзін жүрегі сезді ме? 8-15-те хабарласып әйеліме звондады. Аман болыңдар деді. Жамбыл облыстық полиция департаменті басшысының денесі табылғанын Ішкі істер министрлігі растады. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Сондай-ақ ақпарат құралдарында Ұлттық қауіпсіздік комитетінің полковнигі мен Алматы қаласындағы аудандық полиция басқармасы басшысының орынбасары қайтыс болды деген ақпарат тарап жатыр. Соңғы 2 деректі ресми органдар әзірге растаған жоқ. Алматыда 3 ірі нан зауыты қайта жұмысын бастады. Бұл кәсіпорындар тәулігіне 80 тонна әлеуметтік нан өндіреді. Сонымен қатар 10-нан аса супермаркеттер желісі іске қосылды. Қаладағы жол инфрақұрылымын қалпына келтіру жұмыстары да қарқынды жүріп жатыр. Толық ақпаратты тікелей эфирде қазір әріптесім Қуан Нұрақын жеткізеді. Қуан, қайырлы күн, сөз өзіңізде. Қуан. Рахмет, Армангүл. Алматыда дүрбелең басталғалы дүкендерде нан тапшылығы байқалған болатын. Кеше қала әкімдігі бұл мәселе 3-4 күнде шешіледі деп уәде берген. Бүгін таңнан 3 ірі нан зауыты іске қосылды. Қазір дүкен сөрелеріне әлеуметтік нан өнімдері жеткізіліп жатыр. Мегаполис бойынша ірі супермаркет, гипермаркеттердің 91 бөлімшесі, 10 азық-түлік базары жұмыс істеп тұр. 79 жанар жағармай бекеттері ашылды. Кешке дейін тағы да 19-ы қосылады деп жоспарланған. Қазір қала тіршілігі жанданып келеді, жол инфрақұрылымы қалпына келтіріліп жатыр. Тәртіпсіздіктер кезінде 120-дан астам жол белгісі зақымдалған, оның 80-і қалпына келтірілді. Қалада бағдаршамдар жөнделуде, себебі көп жерде бағдаршамдар әлі жұмыс істемей тұр. 40-тан астамы зақымдалған. Мегаполистің коммуналдық қызметінің 80 маманы 30 арнайы техника шығарылды. Байқағанымыз, тұрғындарда болған оқиғаға бейжай қарамай, әркім шамасының келгенше шаһарды қалпына келтіру жұмыстарына атсалысып жатыр. Бірі тазалық жұмыстарына көмектесе, енді бірі үйден ыстық тамақ пісіріп жұмысшыларға таратуда. Халық болып бірлігіп осынау жаңағы дүрбелең кезеңді бір жақсы нәтижемен еңсергіміз келеді. Өйткені мынау қалада болып жатқан тәртіпсіздіктердің салдарынан қаламыз сондай бір
дұрыс емес күйге түскендей болды. Сондықтан кішкене де болса өз үлесімізді қосып, осы қаламызды тазартып жүрген кісілерге, қазіргі таңда жаңағы қаламыздың жалпы күзетіп жүрген кісілерге осындай бір өзіміздің атымыздан бір кішкене болса да қолдан тамақ жасап, соны бір ыстықтай таратуға бел будық. Сол ғана бар мақсат, осы халықты осындай жағдайда жаңағы қолдау. Таңнан бастап 11 бағытта қоғамдық көлік жүре бастады. Мобильдік басқармасы сағат 12-дегі жағдай бойынша 14-нан астам жолаушы тасымалданды деген ақпарат берді. Оңай жолақы төлемі іске қосылды. Ал ертеңнен бастап ойынсау орталықтары мен басқа да ірі базарлар жұмысын бастайды деп жоспарланған. Армангүл. Рахмет, Қуан. Премьер-министрдің міндетін атқарушы Алихан Смайылов мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыру жөнінде кеңес өткізді. Отырыс тәртіп орнату кезінде қаза болғандарды еске алуға арналған үнсіздікпен басталды. Қазір ведомствоаралық тергеу тобы құрылып, бас прокуратура сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастаған. Күшті құрылымдар жауынгерлік дайындықтың ерекше режиміне ауысқан. Қаза тапқан қызметкерлердің отбасыларына көмек көрсету, коммуналдық қызметтердің жұмысын қалпына келтіру, екінші деңгейлі банктердің онлайн сервистеріне қолжетімділікті қамтамасыз ету сияқты бір қатар шаралар жүзеге асырылған. Алихан Смайылов мемлекет басшысы қойған өзге де міндеттерді сапалы әрі жедел іске асыруды қамтамасыз етуді қадап тапсырды. Тәртіп пен заңдылықты қалпына келтіру нәтижесінде полиция мен әскери қызметшілер өмірден озды. Біз олардың Қазақстан Республикасының конституциялық құрылысын сақтау жолындағы ерліктерін мақтан тұтамыз. Бүгін елімізде жалпы ұлттық аза тұту күні жарияланды. Қаза болғандардың отбасыларына көңіл айтамын. Біз де сіздермен бірге қайғырамыз. Бүгін елордалық полицейлер сапқа тұрып, елдегі қарақшылық шабуылдан қаза тапқан әріптестерін бір минут үнсіздікпен еске алды. Қалалық полицияның жеке құрама қылмыскерлердің қолынан қайтыс болған әріптестер мен сарбаздардың рухына тағзым етті. Естеріңізге салайық, бейбіт азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде және террористерге тойтарыс беру кезінде 8 полиция қызметкері мен өзге де күшті құрылымдардың тағы бірнеше әскери қызметшілері ерлікпен қаза тапты. Олар батырлық пен ерлік көрсете отырып, қызметтік және әскери міндеттерін өмірлерінің соңына дейін адал орындады. Әріптесіміз туралы естелік ішкі істер органдарының қызметкерлері және бүкіл Қазақстан халқының жүрегінде мәңгілік қалады. Солтүстік Қазақстанда коменданттық сағат тәртібін бұзған 72 адам ұсталды. Оның 34-ті әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Нұрбол Балғабековке сөз берсек. Нұрбол, қайырлы күн. Өңірдегі жағдай тұрақты ма? Қайырлы күн, Армангүл. Армағай, жалпалғанда солтүстік Қазақстанда жағдай тұрақты, дегенмен қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Облыс аумағында 25 блокбекет жұмыс істеп жатыр. Тек Петропавл айналасында 5 бекет орнатылған. Онда полицейлер қалаға кіріп шыққан әрбір көлікті тоқтатып, жолаушылардың жеке басындағы куәландыратын құжаттарын, жеке заттарын жіті тексеріп жатыр. Қоғамдық көлік пен әлеуметтік мекемелер қалыпты режимде жұмыс істеуде. Айта кетейік, ал жергілікті билік өкілдерінің айтуынша интернет таңғы 7-ден кешкі 7-ге дейін жұмыс істейтін болады. Азық-түлік тапшылығы жоқ, ал газ құю бекеттерінде автогаз 70 теңгеден саудаланып жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Армангүл, сіздің өзіңізде. Рахмет, әріптес. Студиямен солтүстік Қазақстан өңірінен тікелей қосылған Нұрбол Балғабеков. Қорғаныс министрінің бірінші орынбасары Марат Құсайынов Алматы қаласындағы әскери клиникалық госпитальге барып, жаппай тәртіпсіздік барысында зардап шеккендердің көңілін сұрап, оларға алғысын білдірді. Әскери емдеу мекемесі күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Мұнда қысқа мерзім ішінде операция жасайтын бөлімшелер ашылып, жарақат алған әскери қызметшілерге білікті медициналық көмек көрсететін дәрігерлік бригадалар құрылған. Мемлекет тыныштығын күзетуде қаза болғандар ел есінде мәңгі сақталады. Жамбыл облысында да мемлекеттік ту төмен түсірілді. Ал өңірдегі жағдай тұрақталуда, бірақ антитеррорлық операция әлі де жалғасып жатыр. Аймақ бойынша соңғы мәліметтерді айту үшін тікелей эфирге меншікті тілшіміз Нұрдос Болатұлы қосылды. Нұрдос, қайырлы күн, сөз өзіңізде.
Қайырлы күн. Армангүл, соңғы мәліметке сүйенсек, Жамбылда 10 шақты қылмыскердің көз жойылып, ұсталған бүлікшілердің саны 269-ға жетті. Ал қақтығыс кезінде 15 адам қаза тапқаны белгілі болды. Олардың екеуі құқық қорғау саласының қызметкерлері. Бүгінде 20 қылмыстық іс қозғалып, 104 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Дәрігерге жүгінген 273 адамның 40-ы қазір ауруханада жатыр. Қазір менің қасымда облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Дәулет Ахметбек Мұрза тұр. Дәулет Мұрза, жалпы ауруханада кімдер жатыр? Қазір науқастардың жағдайы қалай? Қазір жалпы Жамбыл облысы бойынша 273 азамат медициналық көмекке жүгінген. Оның қазіргі таңда 40-ы стационарға жатқызылды. Оның екеуінің жағдайы ауыр деп бағалануда, екеуі де жансақтау бөлімшесінде. Қалған азаматтардың барлықтарын алғашқы дәрігерлік көмек көрсетілгеннен кейін амбулаторлық ем алу үшін тұрғылықты жерлеріне жіберді, тұрғылықты тіркелген емханаларына. Стационарда жатқан барлық науқастар қажетті медикаменттермен, медициналық бұйымдармен толық қамтамасыз етілген. Жалпы медициналық қызмет көрсету үшін 50-ге жуық техника, 150-ге жуық медициналық қызметкерлер жұмылдырылды. Дәулет Мырза, сұхбатыңызға рахмет. Жаңалықтарымызды жалғастырсақ, өңірде мұздай қаруланған әскерилер мен полиция қызметкерлері көліктерді жіті тексеріп жатыр. Қордай ауданы Алматы-Ташкент тас жолындағы блок бекеттегі сақшылар мемлекеттік нөмірі жоқ Subaru Forester маркалы автокөлігін тоқтатқан. Көлікті тінту кезінде 12 калибрлы 10 дана мылтық, бір пневматикалық тапанша табылды. Тергеу барысында 24 жастағы автокөлік жүргізушісі мен 27 жастағы жолаушысының Алматы қаласындағы жаппай тәртіпсіздікке тәртіпсіздік барысында аңшылық дүкен тонауға қатысы бар екендігі анықталып қамауға алынды. Қордай ауданы аумағында екі блок бекетте 100-ге жуық полиция қызметкері мен әскерилер тәулік бойы бақылауда. Қазір ғана келіп түскен ақпарат бар. Жалпы Жамбыл облысындағы қақтығыс кезінде 2000-нан астам бүлікші қатысқандығы анықталды. Осыған орай облыс әкімі Бердібек Сапарбаев шұғыл штаб отырысын өткізіп, құқық қорғау саласының қызметкерлеріне оларды жедел ұстау шараларын нақты тапсырды. Жалпы өңірде қоғамдық тәртіп нығайып, қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Мендегі ақпарат осы, студия. Толымды ақпаратыңа көп рахмет, әріптес. Тауар бағасын негізсіз көтергендерге қатысты тұрғындардан 2000-нан аса шағым түсті. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі өкілдерінің хабарлауынша, оның 70%-ы Алматы қаласына тиесілі. Өтініштің көбі азық-түлік бағасына қатысты. Ірі сауда желілері мен супермаркетте әлеуметтік маңызы бар тамақ өнімдерінің газ, бензин, дизель отынының құнын өсіргендер туралы экранда көрсетілген нөмірлер арқылы хабарлауға болады. Барлық өңірде жедел желі іске қосылған. Осы жедел желі тәулік бойы жұмыс істейтінін хабарлаймыз. Агенттік өз кезегінде заңнама нормаларын бұзған нарық субъектілеріне қатысты тиісті ден қою шараларын фактілері анықталған жағдайда қабылдайтын болады. Еуропадағы қазақтар да ата жұрттағы ахуалға алаңдаулы. Қарт құрлықтың 10 елінде қазір 10 мыңнан астам қандасымыз тұрып жатыр. Дені 50-ші жылдары Түркиядан қоныс аударғандар. Атамекендегі әрбір жаңалыққа елеңдеп отыратын қандастар елге қауіп төнді дегенді естігелі, отандастарына моральдық, материалдық көмек көрсетуде. Еуропа қазақтары қауымдастығының мүшелері қарт құрлықтан қайта алмай жүрген Қазақстан азаматтарының елге аман есен оралуына атсалысып жүр. Франция, Германия, Норвегия, Швеция, Европаның басқа да елдеріндегі дәрігер қазақтар жерлестеріне көмектесу үшін елге аттануға әзір. Аса тұту күніне орай Алла отанымыздың киелі халқыма зор денсаулық мен тек қана жақсылық берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Осы қиын күндерде мен емес, біз болуымыз керек. Отанымыз маған жардым берсін емес, мен отанымға қалай жардым берем деуіміз керек. Бір президенттің, бір отандың, бір тудың астында бір халық болайық. Исі қазаққа қашанда қайғы ортақ. Шымкент қаласының жұртшылығы жаппай тәртіпсіздік кезінде мерт болған сарбаздардың қазасына орай қаралы жиын өткізіп, аза тұтып жатыр. Жанды жаралаған қайғылы оқиғаға қатысты барлар жазасыз қалмауы тиіс. Көптің көкейіндегі сі осы. Қазір аймақтағы тілшіміз Ғани Қалмаханов студиямен тікелей байланысқа қосылуға әзір. Ғани, мегаполистегі бүгінгі хал ахуал туралы айтып берсеңіз.
Қайырлы күн, қазақ елі. Еліміздің тыныштығын бұзғандарға қарсы тұрамын деп өрімдей жастар ажал құшты. Ауыр қаза барша қазақтың қабырғасын қайыстырып отыр. Шымкент жұртшылығыда бүгін озақтарынан айырған отбасылардың қайғысына ортақтасып, бейбіт өмірімізге қиянат жасағандардың ісін айыптады. Жалпы екі күнге созылған жаппай тәртіпсіздіктер кезінде Шымкентте 45 полиция қызметкері жарақат алған, оның екеуі әлі күнге ауыр жағдайда ауруханада жатыр. Бүгін жастар жұмыла барып қан тапсырды. Жалпы оған 2,500 студент келісім берген. Сондай қоғамдық тәртіпті сақтау үшін Ауған соғысының ардагерлері де жұмыла кірісіп жатыр. Қазір менің қасымда Шымкент қаласы Ауған соғысы ардагерлер кеңесінің төрағасы ғалым Майханов тұр. Ғалым Тастанұлы, сіздер қазір төтенше жағдай кезінде нендей әрекеттер жасап жатырсыздар? Енді мынау елімізде мынандай жағдай болып жатқан кезде қоғамдық тәртіп елдің тыныштығын күзету үшін біз де өз тарапымыздан Ауған соғыс ардагерлерінен еріктілер тобын жасақтап өзімізде атсалысып жатқан жағдайымыз бар. Жалпы интернационалист жауынгер ретінде кеше күні болған оқиғаларға өзіңіз қандай баға берер едіңіз? Енді мынау еліміздің тәуелсіздігіне, еліміздің ынтымағына, еліміздің берекесіне осындай жасалған қастандық бұл әрине дұрыс емес нәрсе. Сондықтан біз бұған оң баға бере алмаймыз еш уақытта. Рахмет, ғалым Тастанұлы. Жалпы жаппай тәртіпсіздіктер кезінде Шымкентте 13 кәсіпкерлік нысаны зиян шеккен, олардың шығыны 100 миллион теңгеге жетіп отыр. Және ол көлем бұнан да көп болуы мүмкін. Жалпы Шымкентте 4 күннен бері жағдай тұрақты, тыныс тіршілік бұрынғы ауанына қайта түсті. 300-ден астам жанар жағармай құю бекеттері, банкоматтар, қоғамдық көлік пен халыққа қызмет көрсету орындары қалыпты жұмыс істеуде. Сондай-ақ дүкендерге 6 айға жететіндей азық түлік қоры жасақталды. Студия. Рахмет, Ғани. Күшіміз бірлікте екенін ұмытпайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.